Сәлем әлем, сіздермен бірге Хупи Алматқызы. Бүгін осындай күшті жұмсақ сосиски тесте дайындаймыз. Ал кеттік. Видеоны көрмес бұрын бірінші менің инста парақшама тіркелуді ұмытпа. Сосиски тесте дайындау үшін бізге 120 мг сүт, 1 шай қасық дрожжи, 25 грамм шекер, 300 грамм ұн, 1 жұмыртқа, жарты шай қасық тұз, 30 грамм сары май қажет. Апарамызды дайындаймыз. 1 шай қасық дрожжи үстінен 25 грамм шекерімізден 1 шай қасық шекер алып, қосып, үстіне 120 мг жылы сүт құямыз. Оның үстіне шамамен 6 шай қасықтай ұн салып араластырамыз. Қаймақ тәрізді қамыр шығу керек. Енді осы апарымызды жылы жерге 30 минутқа қойып қоямыз. Сосискаларды алдын ала комнаталық температураға шығарып, қабықтарынан босатып дайындап қоямыз. Апарамыз көтеруге жақындағанда басқа ыдысқа 1 жұмыртқа, қалған шекерімізді саламыз, үстінен жарты шай қасық тұз, 30 грамм сары майымызды салып араластырамыз. Жақсылап араластырып болған соң үстіне көтерілген апарымызды қосып, тағы да араластырамыз. Енді қалған ұнымызды аз-аздан салып, қамыр илейміз. Осындай қамыр шықты. Енді қамырдың бетін жауып, жылы жерге 1 сағатқа қойып қоямыз. 1 сағат өтті, қамырымыз осындай болып көтерілді. Енді бұл қамырды тағы шамалы илеп алып, 10 бөлікке бөлеміз. Әр бөлікті шарғылдырып дөңгелектейміз және де беттерін салфанмен немесе ыдыспен жауып қоямыз. Дөңгелектеріміздің беттерін жауып қойып, бір-бірден алып жұмыс істейміз. Әр дөңгелекті сосисканың ұзындығына келетіндей қылдырып, оқтаумен жайып аламыз. Енді қамырымызды видеодағыдай алдырып, екі жағынан бірдей қылдырып кесіп шығамыз. Қамырымызды енді видеода көрсетілгендей әдемілеп сосисканың бетінен өріп шығамыз. Осындай 10 дана сосиски тесте шығады. Енді осының бетін жауып, жылы жерге 20 минутқа қойып қоямыз. Сосиски тестенің беті әдемі болып жылтырап тұру үшін бізге 1 жұмыртқаның сарысы қажет. Оған 1 ас қасық сүт қосып араластырамыз. Және де бетін әсемдеу үшін кунжут сепсеңіз болады. Қамырымыз осындай пышный болып көтерілді. Енді бетіне жұмыртқа мен сүттің қоспасын жақсаңыз болады. Әсемдік үшін кунжут себіңіз. Енді сосиски тестемізді 180 градусқа дейін қысып тұрған духовкаға 20 минутқа жібереміз. Сосиски тесте дайын болды. Осындай күшті, дәмді, жұмсақ сосиски тесте шығады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Ал маған видео ұнаса, лайк басып, комментарий жазып, тіркелуді ұмытпаңыздар. Менің жаңа видеоларымды ең бірінші болып көру үшін қоңырауды басып қойыңыздар. Сіздермен бірге болған White Baby. Қош, сау болыңыздар.